Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның есімі Мұхаммедке Алланың иелігімен сәлем болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді ағайындар, ардақты туыстар, қасиетті Рамазан айының ең соңғы сәттерінде тұрмыз. Алла қалады осы күнге баршамыз төрт көзіміз түгел аман есен жетіп келдік. Қадірменді ағайын, біздің имамдарымыз, ұстаздарымыз бір ай бойы мінберлерде Рамазан айының ерекшеліктеріне қатысты көптеген уағыз насихаттар қылды. Міне бір аз уақыттан кейін осы бір ай тоқтамастан айтқан Рамазан тақырыбына қатысты насихаттар өзінің мәресіне жетеді. Біз күнделікті Рамазан айы деп құлағымыз үйреніп қалған сөзге енді бұл сөздің орнын басқа сөздер орнын басып қалады. Шынында да жамағат осы айды шығарып салу сәтінде тұрмыз. Бұл айдан адамдар екі түрлі шығады екен. Бірінші адамдар, олар Алланың үшін көп деген ізгі амалдар жасап, қоржындарын сауапта амалға толтырып шығады екен. Алла баршамыз сол адамдардың қатарынан қылғай. Екінші бір топтағы адамдар болады екен. Олар бұл айға қалай кірді, солай шығып кете береді екен. Сондықтан қадірменді ағайын, түсінген адамға өте бір қимас сәт. Біз бір ай бойы Алламен байланысымыз дұрыс болғандықтан әрдайым тілімізде тоқтамастан Алланы еске алғаннан кейін жүрек тыныштығын баршамыз сезінгендей болды жамағат. Рамазанның берекесімен мешіттер толды. Рамазанның берекесімен саптар толды. Енді жақын күнде сол кешегі Рамазандағы Алланың үйіне асыққан аяқ іздері өкінішке орай азайып кетеді енді. Бұл шында да бір Рамазанның бір берекесі, көпшілікпен бірге, жамағатпен бірге топ-топ болып сапта тұру көпшілікке нәсіп болды. Алла баршасын қабыл етсін жамағат. Қадірмен жамағат, амал қабыл болу үшін шынайы ықылас болу керек. Шында да Алла шынайы өзінен қорққан тақуалардың жасаған амалдарын қабыл етеді дейді. Тақуалардың амалын қабыл етеді. Абдул Азиз ибн Аби Рауад айтады: «Адроктухум яждахидуна фил амали салихи, фейда фаалуху вақа алейхим ілхамму». Айықбалу әмілі. Абдул-Азиз ибн Абу Рауад айтады, мен бір сондай бір адамдарды көрдім дейді. Сондай бір үлкен кісілерді көрдім. Олар дейді, бір жақсы ізгі амал жасаса, ізгі амал жасағаннан кейін олардың уайымдап отырғандарын көретімін дейді. Бұл істеген ісім қабыл болды ма, болмады ма деп уайымдап отыратын адамдарды көрдім дейді. Мәлік ибн Динар, Алла үстіне өзінің мейірімін алсын, «Әл-хауфу әл-әмәли әл-әйтәқаббәл әшәдду мен әл-әмәл» дейді. Мәлік ибн Динар айтады, амалдың қабыл болмай қалатын шығар деп қорқу дейді. Ол амал істеуден де қорқынышы қаттырақ дейді. Істеген амалымның
kabul bolmay kaladau dep korku deyt. Ol amal isteuden de kıyın deyt. Biz kersinşe ko biz amal jasay beremiz. Biz jasay beremiz amaldı. Al aldıngı izgiler amalda jasa bulay tursun olar amalım kabul boladım eken degen uayım olarda basımırak bolgan deyt. Tipte kadir men jamaat kibir izgiler ayt kündere ayt Allah elisi Allah'ın gelgimen selam bolsun hadisler kelgendi kuanış günü birbirine ziyaret jasap tamak jep şay içip birbirinin köngülün avlaytın kündere go bırak kibir izgiler ayt kündere köngülder tüsüp oturatın bolgan köngülder jok bolatın bolgan ayt günü sonda jandagı sizler bugün aytqo köngülüm tüsüp otur qoy köngül kötermeysin be degen kezde 30 gün oraza ustadık Allah kabul etedi me eken etpeydi me eken sonu uayımdap otur edim dep osında sözlerdi aytıp koyatın bolğan sota qadir men jamaat maqsat aşin amalda jasay salu emes eken maksat sol amaldın kabıldıkka ötüünde. Sonra elgi adamların korkuğu osu eken. Kadirme jamaat, şimdi de keşi Kadir tününün gengi 28-ci Ramazan'ın keşinde sizlermen sohbat tasqanda aytıq. Köpşek bir 27-ci Kadir tününün gengi bir bos soğuk qalğan sıyaqtı. Jamaat bosamayıq biz. Ramazan ayı äli bizde jalğasın tabuda. Köpşiligimiz jeti män bermey jatqan şıqarmız. Eger bile bilsek bugün Allah elisi Allah'ın elimen selam bolsun. En soñğı kündördiñ içindegi bugün taq günü. Bugün Ramazan ayının 29-cı jıldızı. Bunu biz jiberip almamız kerek jamaat. Tündi tiriltu paygamberimiz aytdı go bir hadisinde Allah'ın iyiliğine selamesin. Men qama Ramazan imanan ihtisaban gufira lehu ma taqaddam min zenbi. Kim degim Kadir tünün Allah'ın razılığı için savabın Allah'dan ümit etip ötkizetin bolsa Allah ol adamın aldıngı istegin künelerini keşir jiberet dedi. Kadir men jamaat. Allah'ın razılığı için Kadir tünün tiriltu, Kadir tünün ötkizu. Kadir tünün tiriltudun en birinci bası kuftan namazın jamaatpen oku men bolat jamaat. Kuftan namazın jamaatpen oku. Meşitte oku. Kim degim kuftan namazın jamaatpen okuytun bolsa tünnin jartısın kulsılıkpen ötkizgenmen birde bolat. Tünnin jartısın tiriltkenmen birde bolamız. Al eğer de kim degim taŋ namazın jamaatpen okuytun bolsa tünnin kalgan bölügün tiriltken bolup esepteleneydi. Sotan ardakta ağayın Kadir tünün jaŋa paygambarımızın hadisinde kelgendey kim degim Kadir tünün Allah'ın razılığı için savabın Allah'dan ümit etip halıs tiriltetin bolsa ol adamın aldıngı istegin künäleri keşirip ketet degen hadiske biz amal etip qalayıq desek, kuftan namaz jamaatpen bolu kerek, keyin taŋ namaz jamaatpen bolu kerek. Bugün keşegi biz 27-ci günü qalay biz ijtihadlıq tanıttık. Bugün de barınşa bar küşimiz salımız kerek. Bugün taq kün. Yani en soñğı taq kün. Bul taq künnen keyin endi Ramazanın taq künü bolmaydı. Sondan qadir men jamaat осы жағына бір жіті мән берсек, өткізіп алмайық. Көбірек құлшылықпен, көбірек дұғамен, көбірек Алладан кешірім сұраумен өткізсек, нұр үстіне нұр болады. Айша анамыздың, Алла өксіне разы болсын, пайғамбарымыздан Алланың елігімен сәлем болсын. О Алланың елісі, Қадір түнін тапсам, не айтайын,
Kalay Allah'a dua jasayın degen kезде Allah elisi Allah'ın kelгенмен сәлем болсын. О Айша булай деп айт. О Аллах, сен кешірімдісің. Сен кешіргенді жақсы көресің. О Аллах, мені кешіре көрші деп айт деді. Біз өткен отырыстарымызда да бұл дұғаның мән-жайына тоқталдық. Шынымен де ағайындар, қазір әр қайсымыздың арқамызда, әр қайсымыздың желкемізде таудай есебі жоқ сауаптар тұр. Оның қабыл болу болмауы ол басқа мәселе. Бірақ біз Алланың ең жақсы көрген амалы, бұл амалға ешқандай амал тең келе алмайтындығы және хадис құдсиде Алланың өзі осы амалды ғана мен үшін жасайды деп айтқан амалын біз жасадық. Біз шамамыз келгенше бір ай ұстадық. Бір ай тұттық. Есепсіз сауап тұр. Бірақ қадірмен жамағат, адам бір ай бойы ыждахаттылық пен құлшылық еткенімен Алланың кешіріміне мұқтажбыз. Алла кешірмейтін болса, Алла ол пендесіне кешірімді бермейтін болса, жасалынған амалдың пайдасы тимей қалуы мүмкін. Соттан әркім өзімен Алланың арасындағы сыр, Алла үшін жасаған амалдарын қазір әрқайсымыз есептеп қысап қылып жатырмыз ғой. Бірақ дегенмен адам қанша амал жасағанымен Алланың кешіріміне мұқтажбыз. Өйткені сол амалды бізге нәсіп еткен бұйыртқан Алла, сол амалды орындауға бізге күш қуат берген Алла, сол амалды бізге орындауда қолдаған Алла. Сондықтан пенденің қандай амал жасамаса да, қандай ізгі амал жасамаса да, бәрібір Аллаға мұқтаж екендігін, Алланың кешіріміне, мейіріміне мұқтаж екендігін біз жамаға сезінуіміз керек. Амалға қат сенбеу керек. Алланың мейіріміне сенуіміз керек. Алланың кешіріміне сенуіміз керек. Өйткені Алла елісі Алланың елігімен сәлем болсын. Ешбір адам өзінің істеген амалымен жәннатқа кіре алмайды деді. Сонда о Алланың елісі, сіз де кіре алмайсыз ба деді сахабалар. Сонда пайғамбарымыз, мен де кіре алмаймын деді. Айша анамыз айтты ғой, түнімен намаздарда тұрды. Аяқтар ісіп кеткенше, аяқтар дірілдеп келгенше намазда тұратын болды. Бірақ соған қарамастан пайғамбарымыз айтты, мен де істеген амалыммен жәннатқа кіре алмаймын деді. Жәннатқа кіремін, Алланың мейірімімен кіремін деді. Алла өзінің мейірімімен, Алла өзінің кешірімімен орап алғаннан кейін, қамтып алғаннан кейін кіремін жәннатқа деді. Біздің де жағдайымыз қадірмен жамағат осылай болмақ. Алла кешірсе, Алла мейірімін жаудырса, Алла қолдаса, пенде жәннатқа кіреді. Өйткені дүниедегі бұл амал 24 сағат тоқтамастан, 24 сағат шаршамай құлшылық ете берсек те, ол Алланың жәннатының алдында бұл амал еш нәрсе болмай қалады екен. Сондықтан көбірек Алланың кешірімі, Алланың мейірімі, осыған мұқтаж екенімізді біз әрбір ісімізде, сөзімізде, амалымызда білдіруіміз керек. Естеріңде болса, дүниеден озып кеткен үлкен танымал ғұлама отырса да, ей Алла, өзіңнің кешіріміңді үміт етеміз. Тұрса да кешіріміңді үміт етеміз. Тіршілігімізде де, ей Алла, өзіңнің кешіріміңді үміт етеміз. Дүниеден озсақ та, өзіңнің кешіріміңді үміт етеміз. Есеп кітап амалға, таразыға қойылғанда да, ей Алла, өзіңнің кешіріміңді үміт етеміз деді. Кітаптар таратылғанда да өзіңнің кешіріміңді үміт етеміз деп әрдайым дұға жасайтын үлкен ғұлама болды. Сонда әлгі адам дүниеден озып кеткеннен кейін ең жақын адамдары сол кісіні түстерінде көріп, жағдайыңыз қалай болып жатыр, құтыла алдыңыз ба деген кезде, бір нәрсемен құтылдым дейді. Сонда не себеп болды деген кезде құтылуыма, әлгі әрдайым Алладан кешірім сұрауым менің құтылуыма себеп болды деген екен. Шында да қадірмен жамағат,
Kadir tünü her bir mümin Müslüman için bir yılda bir erekşe tün. Bu tünde Peygamberimizin keşirim sırap kal. Ya Allah sen keşirim jaksı göresin. Beni keşire gör deyip aytuğu, osını bizge bir təlim beruğu jamağat. Bizge öte bir mağızdı təlim bulmaq. Sonra köbirek sürek. Allah'dan keşirim sürek. Allah'dan keşirim sürekan adamın Allah'tala köp degen jaksılıkların istiyerin aşık koyat. Allah'a köp jalbarından, köp Allah'ın mirimin keşirim tilegen pendenin Allah'tala jollarını aşık koyat eken. Orpaqların ızgı salihallardan etik koyat. Kasibine, rızık nesbesine bereke verip koyat eken. Sonuqtan, bol dünyede de, ham ahirette de, jaksılıkka jolgayık degen adam Allah'dan köp keşirim sürek gerek. Allah'ın kalauymen, Allah'ın jardeuymen bugünkü tolkandı mümkündükte jiberip almauğa barşamızğa eñ birinşi özime keñes beremin. Allah jar bolsun. Subhanakallahumma bihamdik eşhedü en la ilaha illa ente estağfiruke ve töbü ileyk ve ahiru da'vana enel hamdülillahi rabbil alamin. Allahu